армысыздар, бача көңілді көрермен, эфирде Асыл Домбыра бағдарламасы. Сіздермен бірге Мадина Бекболқызы. Өткенде жарыққа шыққан алғашқы хабарымыздан соң көрермендерден түрлі пікірлер келіп жатыр. Олардың ішінен бізге ұнағаны айтыс өнеріне деген ерекше қызығушылықтары мен хабарымыздың неге Асыл Домбыра аталғандығын сұрағандары болды. Қазақта түрлі музыкалық аспап бар, ал оның ішінде домбыраның алар орны ерекше. Дәуірлердің үні сіңген пернесін бассан сан мың әуен құйқылжитын көнеден келе жатқан ұлттық музыкалық аспабымыз домбыра. Айтыс күні бүгінге дейін әлем ғалымдарын таң қалдырып келеді. Бұл ақындардың қолма-қол суырып салуымен, табан астында тапқырлық танытуымен ерекшеленетін киелі өнер. Жазушы Мұхтар Әуезов айтыс сөз барымтасы деп бекер атамаған. Асыл домбыра бағдарламасы арқылы дәл осы бекзат өнерімізді жастар арасында кеңірек насихаттауды әрі қарай жалғастыратын боламыз. Хабарымыздың бүгінгі санында балдыз бен жезде айтысын, яғни жұрт жүрегінен жол тапқан арқалы ақын Балғынбек Имашев пен аяулы ақын Сара Тоқтамысованың айтысын көре аласыздар. Балғынбек Имашев Алматы облысында дүниеге келген, ал Сара Тоқтамысова Семейден шыққан ақын. Екі ақын бір-біріне балдыз бен жезде болып келеді. Олай болса, Астана қаласында өткен «Кіл жүйрікте кім жүйрік» атты айтыстағы қос ақынның өнерін бірге тамашалайық. Біз қалай қуанбаймыз ондай тұста. Біз едік боздаланың бозторғайы. Әрине таныссыңдар сондай құсқа. Отан пана болады азаматқа, ұя пана болады торғай құсқа. Сиез алды дүркіреп той жасадың. Біз көсіліп шабайық сондай тұста. Тұғыры тіліміздің биік болсын, ғұмыры төленірдің болмай қысқа. Сиез өтіп өткен соң миез болып, бұл айтыс айналмасын соңғы айтысқа. Игигай, игай, игай, игигай, игай, игай. Көтергені болмай жүр кеуде шіркін жөтелгені. Айтысты партиян кеп қолдамаса, осы айтыс өтпес беді, өтермеді. Атында ерекше ғып аламанның, кіл жүйрікте кім жүйрік екен деді. Егерде билік өзі қолға алмасам, айтысын қайтыс болып кетермеді. Өлсемді хайлайлымге бір басайын, қутақта екшекті әкел бері. Абылайдың асында бір шап басам, қонғаны өлең шіркін бекермеді. Игигай, игай, игигай, игигай, игай. Алғы мықты анықтар кіл жүйріктен шын жүйрікті. Арқырап арқалықтан Айбек келді, алыспаға атыспаққа бірдей мықты. Алтайдың ар жағынан келген ақын Қанатбекте көрсетті қырғилықты. Айнұр деген айтыста аққу болса, Жандарбек құлагер ғой қылғұйрықты. Бір жанның сәт төлеңі шөл қандырса, Мұхтардың тәт төлеңі тілді үйіріпті.
Ал енді сегіздің ең семізіне аңқыған сарасынды гүл бұйырып тұр. Игигай, игай, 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 игай. Алыстап біраз уақыт хайлайлымнан Балғынбек Шорабекші айғай қылған. Аман есен келдің бе сара қалқам? Тілегін жездесіне майдай қылған. Бұл сара қарсыластың қауіп түсі, мойынын жездесіне ойнай бұрған. Қырғыздың әуеніне салып алып, қазақтың ақындарын қойдай қырған. Игигай, игай, игай, игигай, игай, игай. Сен маған келін болдың, балдыз едің. Бір басың екеу бопты жалғыз едің. Қайнағаға қалампыр боламысың, жездеңнің жұпар шашқан жалғыз едің. Екеуміз айтысқалы 7 жыл өтті. Ана бопсың, сыланған сәңгіз едің. Әй, сара келін болдың деп, ағыттың сөздің тиегін. Жездеміз сөзден жаңылды сақал басқанда егін. Құтырғаны жұт болады деушеді семіз түйенің. Кетпеннің басын басқанда ойламадың ба бір шетті сақ етіп басқа тиерін. Сен мені келін дегенмен қойныңда жатқан қабырған қандасым менің сүйегім. Мені келін дегенмен әпкем деп жүгіреді ғой. Үйіңе барсам жан жақтан бес саусақтай бес жиенім. Өзгермейді атымыз, ауыспаса орыны өзіңіз салған жүйенің. Әпкеміз аман тұрғанда ол жағым бірақ армандап қышымасыншы иегің. Балдызыңызды жатырқап таяйын деген секілді тіліңіздегі тиегің. Айналайын ағайын мен үлкен күшке иемін. Артық айтып нетейін орнына қойып кетейін. Алқын жұлқын кеп тұрған апамның ерке күйеуін. Бісмілла сөзді бастайын. Тартуғып жырдың тәуірін, халыққа терең ой тастап, ортекедей ой қастап, ақындар келді алдыңа, арқалап жүктің ауырын. Қазақтың қайсар қыз едім, тамиристердің із едім, жекпе жекке шыққанда тимесін жерге жауырын. Шыңдарым менің мәртебем, даламның әрбір тауының. Айтысқа шыққан кездегі асау шабытым секілді. Сарарқам сенің ақпанда, сақылдап соққан дауылың. Еліме деген көл көсір, ақ махаббатым секілді. Көктемде жауған жауының. Шалқып бір қалсын мерейін, иіліп сәлем берейін. Айтысқа келген армысың Астанадағы қауымым. Халықтың дархандаласы, бараймақ бүкіл қаласы. Мен дәм татпаған жоқ шығар, қысыңда қазы қарта мен жазыңда қарбыз қауының. Жетісу батыс арасы, арқа мен Алтай саласы. Шырағы жанған мекеннің барлығы менің ауылым. Шыбырлап жердің бетінде жүрген қазақтың барлығы бір туған менің бауырым. Туған жер алтын тұғырым, тамырым тегім түбірім. Кім болса мейлі ол болсын, аз болсын мейлі мол болсын. Жер қайысқан қол болсын, сендерге қасты қойлаған адамның ата жауым. Жездем армысың, жүрегі таза жайдарлым. Жаныңда сенің от
тұрсам жақұттай мен де жайнармын. Топ бастаған кәдімгі серкесі сындық қойлардың серісі мүсің тойлардың. Қарахан басың секілді қоймасы қымбат ойлардың. Орының бөлік айтыста ораза айы секілді сұлтаны барлық айлардың. Боп берген несіпке малпиып жатқан бесікте сәби кейпіңнен айналдым. Зияны жоқ ешкімге зиялы жүзді жездемнің бар болмысына қайранмын. Бәйбішелері мінетін момын атындай ей байлар. Басында тұрған жотаның түрінді тыңнан салдың ғой тісіндей болып соқаның. Әуенің қырғыздыкі деп алқымғаған жар тақадың. Оспан құл салған саз еді ауылына барғанда қайғылы кенен атаның. Сол кезде басын көтеріп мойнынан кенен атамыз қамытын шешкен қапаның. Тілімен түрі діні бір, бір туған қазақ қырғыздың достығына көпірі секілді қылып атадым. Ал жезде саған қарасам үстіңнен шешіп тастапсың оюлы қазақ шапанын. Киіп алған костюмың қиындысы емес пе Қытайдан келген матаның. Жол болсын табалауыңа көршіңдікі деп мақамың. Бізде де ауыз болған мен айтқан жоқпыз ғой ешқашан. Аузыңның тұрған астында арабтыкі деп сақалың. Күлместен бұрын досыңа қарап ал сақал шашыңа. Сізге қаратып айтқандай қазақтың осы мақалың. Киімің Қытайдікі, сақалың арабтыкі деп дейіскен Балдыздың бұл сөзін жездесі қалай қабылдайды екен? Ағайын, астына мініп алып қырғыз атын, түрі бар ғой доданы шын бұзатын. Орнына отырғызам деп қояды, жездесін бағындырып жұлдыз ақын. Орныма жатқызып апан күнде мойынымды еріксіз бұрғызатын. Семейдің қыздарына таңғаламын, еркекке айтқандарын қылғызатын. Жатқызып отырғызып болдыңдар ғой, күндерің болады ма тұрғызатын. Игигай-игай-игай. Әуенді балға қылып ойды шеге, жеңіске болады екен қайғы сеге. Айтысты аңсап келген ағайынға, семіз сөз асатайық майлы сере. Келдің де момын ат деп мінгізіп қойғаның ай бәйбішеге. Болмысыңа таңғалам деп айтарардай, Құдай ау көзің түсті қаймыш өмі. Игигай-игай-игай, игигай-игай-игай. Сақал өсірдім мен оқсап бабама, төле әйтекемен Қазбек бабама. Абылайды ханымде сақал бар ғой бәрімде, абайда шәкәрімде. Мейлі
араб деп айтсын сара қыз. Қазақ боп мәңгі қаламыз, сақалды барлық бабамыз. Мейлі бетіме өтсін жүндерім, намазбен өтсін түндерім, мен қазағым мен біргемін. Шапалақ қайда? Мейлі дін ислам менің діңгегім, патшама қарсы үрмедім, мен Нұр Отанмен біргемін. Мейлі деп Қайрат Нұртастың Мейлі әуеніне салған Балғынбекке Сараның жауабы қандай болды? Жалғыз балапан оның
өзінде балаға бағдарлама жоқ сіңімді. Николадиум джетикс тиджи деген бәлелер шұбарлап бітті тілімді. Түрлері шайтан ібіліс, атыс шабыс қырылыс, мультиктің бәрі осындай бір арнаға бұрылды. Спайдерменге серік боп, бетім маңға еліктеп, осыдан шығар баламыз, бесіктен белі шықпастан қылмысқа қарай жүгірді. Есіңнен шықтау кешегі, ерліктің нағыз символы, Ерназардың кенжесі, ер төстік қайда бұрынғы. Оятып рухын жұртымның, санасын сілкіп ұлтымның, тірілту керек қайтадан, алпамыз қамбар ер тарғын қобыландыдай жырыңды. Кітап оқудан түңілген, планшетке үңілген, компьютер басқып өсірме, өрімдей қызбен ұлыңды. Аз емес шығар көргенің, есіңді жейші енделім, ел болам десең еңселі экранды дүзей бүгін. Сынағын талай қасқырдың, сындырған қанды қақпансың. Жырға толтырып көңілін, ұлға толтырып өмірін, бес уақыт намаз секілді, бес баланы таптырып, қойына оғытты күйеу боп, әпкемнің көңілін тапқансың. Бағана сені көргенде, атаға ұқсап балпандап, балапандарың дертіп ап, айтысқа келе жатқансың. Қалауың боп тұр өзіңе, сарағы соны ақтарсын. Жүг артып апам байқысқа, бір әкелмейсің айтысқа. Сіңілісі қалай шаттансын, тым болмаса көзіме жиендерімді көрсетші. Жүрегім тулап мақтансын, жиендерін көргенде әпкелерінің көңілі көкке жеткенде ей боп қалсын. Кезім жоқ ей, сара саған хайлайлым ке сал десең, сала салам хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым. Абайыңыз айтысқа ей, келмесе де өзің көргін келді ғой, бала шағам хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым. Бастады сарайласын өлшеп кеп, өз апасын аялап, балғын бекті бөлшектеп, жиен құлдың орнына жиен ұлды көрсеттеп. Халық отыр мінекей, бізді оларды көрсеттеп, жүри отыр мінекей, балаларға он балдан көрімдікке берсек деп. Қорқақтап көңіл күйім сел соқ боп, хайлайлым, хайлым, хайлайлым. Айтыс десе ақындар ей, Шыңғыз ады қиын болды ау Семейдің бұл қыздары, хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым. Мынау келіп жиенін тұрғызады, хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым. Аю дедің сен мені, шірек дедің, ауырттың ғой балдардың жүректерін, хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым. Шақ
ата тілектерін хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым. Қайдасыңдар құлыншақтар, орындарыңдан тұрыңдар, мойындарыңды бұрыңдар. Топырламай бес еуін, бір екеуін шығыңдар. Анаң сатып әперген, қолдарыңда гүлің бар. Қайсы ақын жақсы айтса, гүлді соған апарып, ізет құрмет қылыңдар. Хайлайдым, хайлым, хайлайдым. Жеттім ғой, сарашыда көз тигізбей Алла алсын панасына. Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым. Жүгірмектер ұмытып әкелерін бәрін берді мінекей нағашыға. Хайлайлым, хайлайлым, хайлым. Халық оны байқаған, қонжықтары аюдың өзімсінді майтабан. Күлді маған бермесеңдер қайқайыңдар қайтадан. Хайлайдым, хайлым, хайлайдым. Орындадым қолқаңды, сенің бүгін өзің айтшы кім жеңді, жеңілдігім. Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым. Балалардың несіне әуре қылдың, бере тұғын жоқ болса көрімдігін. Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым. Ренжімеңдер қонжықтар, сара деген нағашың сараңдау боп барады. Бар жұмысы жездесін жамандау боп барады. Балдыз еді бүгінде маған жау боп барады. Қазақша мультик азақ деп ұрпағының ертеңіне балдардың алаңдау боп барады. Қорықпағын саратай, жиендерің тек қана Отау ТВ арқылы балапанды көреді. Қорықпаңдар балалар, қамқоршымыз Нұротан өздеріңе сенеді. Айтыстан соң сендерге Бауыржан Бәйбек ағаларың Тачка деген мультиктің қазақша дискін береді. Хайлайлым, хайлым, хайлайлым. Қолқалаған балдызының өтінішін орындап, жиендерін көрсеткен жездесіне балдызы не дейді екен, бірге көрейік. Құлыншақтар шығып тұр ғой, әкесінің айтқанын ұғып тұр ғой. Нағашыға бердің деп қызғанады, жездеміздің ішінде бүлік тұр ғой. Балалар өз бетімен не біледі, апасының айтқанын қылып тұр ғой. Жүрегі жетісу деп соққан менен бүйрегі семей жаққа бұрып тұр ғой. Ойларында әкесі тұрған менен бойларында біздің қан ұрып тұр ғой. Мен болсам айтыстағы жұлдызайын, ендеше шабыттанып шыңғызайын. Апаңыз күнде кешке жатқызат деп бағана жайып салды күллі жайын. Отырғыздың деп маған өкпелесең, ендеше бір қызықты қылғызайын. Асықпасаң бәрі де болады ғой,
шекпеші түнде жапа күндіз уайым. Ас қабақтай басыңды айналдырып, күн бақыстай мойныңды бұрғызайын. Қазақтың қырғыздың махамы мен отырғыздым, қазақтың махамы мен тұрғызайын. Көкталда да жүресің, көкпарда да жүресің, атқа мініп шабасың, айтысқа да барасың. Жайын ойлап жұмыстың, қамын ойлап туыстың, шаршамайтын жезде кең. Өлең арнап бар қызға, біз секілді балдызға, хан сарайсың жезде. Жақсы айтасың, биде жақсы билейсің, суға салсам батпайсың, отқа салсам күймейсің. Өлең арнап бар қызға, біз секілді балдызға, хан сарайсың жезде кең. Бір жағында гүл апам, бір жағында нұр оттан, шаршамайсың жезде. Нұраққу қағып қанатын, әрбір көлге ұшып қонатын. Менің сарам ал, менің сарам, солай нұрға сіңілі болатын. Менің сарам ал, менің сарам, солай нұрға сіңілі болатын. Сатылмайтын ақшаға саралтындай сапсара, өлең айттың сен маған көмек беруге. Алтын қыран жазып қанатын, айтыстарға спонсор болатын. Ал сал жанып біздің сал жанып, туған күнді айтысқа баратын. Қазан атсың, күліксің, азаматсың, жігітсің, қазағың мен мәңгілік соқсын жүрегің. Азаматсың, күліксің, қазан атсың, жігітсің, қазағым деп мәңгілік соқсын жүрегің. Осымен әртүрлі әуен нақышына салған «Балдыз бен жезде» айтысы аяқталды. Хабарымызға берілген уақыт та өз мәресіне жетті. YouTube желісіндегі Әл-Фараби TV арнасына жазылып, хабарымызды әрдайым қарап тұруды ұмытпаңыздар. Жүздескенше аман сау болыңыздар.